Шығыстағы ауыл тұрғындары сүт өткізетін кәсіпорын таппай отыр. Облыста 10 жыл бұрын ашылған сүт қабылдау пункттері кейбір аудандарда жабылып жатыр. Қабылдау пункттері бар кезде 30 сиырға дейін сауып, табыс тауып келген отбасылар енді мал басын азайтуға мәжбүр. Өңірдегі кәсіпорындар болса, өнімді ірі шаруашылықтардан ғана қабылдауға көшкен. Тіпті көрші Ресейден де тасымалдай бастаған. Улан ауданындағы Айыртау ауылындағы әрбір үйде мал бар. Тұрғындар бұрын сүтті сауылған, етті сойылған бойда елді мекеннің өзіндегі қабылдау орындарына өткізетін. Бірақ былтырдан бері кәсіпорындар бағаны арзандатып, ал биыл кейбір ауылдарда сүт қабылдауды мүлде тоқтатты. Апрель айынан бастап халықтар қайтадан звондап жатыр. Қашан қабылдайсыңыздар, қашан аласыңыздар, қашан алады екен деп. Оған нені алып кетті, охладительдерін алды, тоқтатты. Одан кейін бізде қойдық 150 теңгеден деп. Мен 30 сиырға дейін ұстағам. Осы неге құйып отырдым, емелге құйып отырдым сүтімді. Енді қазір анау Россиядан кеп қабылдап жатыр дейді. Россияның сүтін қабылдап жатыр дейді, енді біздің сүтіміз оның жанында түк емес боп қалды. Ресейден қанша тонна сүт және ол қалай тасымалданатын туралы зауыттар ақпарат беруге мүлде құлықсыз. Ал ауыл тұрғындары өнімді қалаға апарып сатудың машақаты көп дейді. Осы сүт алып жоқ болғаннан кейін малдың басына зайттық. Сонда екі сиырға ұстап қалып, біз мол сиыр ұстайтынбыз. Тек қана мен емес, бұл ауылымыздың адамдары солай малдың басына азайтты. Бала шағамыздың несібесі осы ғой, енді сүттен айырып отырған. Басқа кәсіп істемегеннен. Бозонбай ауылында сүт қабылдау кешені әзірше жұмыс істеп тұр. Бұрын аудан орталығы болған елді мекеннен күніне 2 тонна сүт жиналады. Алайда тұрғындар монополист компания өзінің қалаған бағасына алатынын айтады. Былтырдары жақсы болды. Былтыр осы уақытта 165 теңгеден болатын литрі. Биыл міне осы уақытта 150 теңгеге шұғыл түсті. Ауылда басқа кәсіп жоқ, бала шағалар ұсақ. Кәсіптеніп жатқанымыз осы азғана сүттің ақысы ғой, енді сол нәпақа тауып сол азғана сүтпен кәсіптеніп отырмыз. Азын-аулақ бақшамыз бар енді осындай. Енді сүт ауылда отырғаннан кейін малдан басқа енді шығар жол жоқ. Облыста қазір сүт өңдейтін 9 кәсіпорын бар. Олар жылына 190 мың тонна өнім өңдейді. Сүт қабылдайтын 23 пункт жұмыс істеп тұр. 33 сүт тауарлы ферма құрылған. Ал өңірдің өзінен жалпы жиналатын сүт 9 зауыттың 40%-ына ғана жетеді. Сондықтан кәсіпорындар жетпеген өнімді басқа елден әкеп өңдейді. Ал жеке үйлердегі сиыр сүтінің сапасы төмен. Өйткені ол жерде сүттің сапасы және сол осы майлылығының жеткіліксіздігі болғандықтан ол енді шикізатты қабылдағаннан кейін ары қарай қабылдау орнына өткізу керек қой, сүт өңдеу зауытына. Сол себепті сапасына жеткіліксіз болғандықтан оларды қабылдау пункттары бүгінгі күні жұмыс істемей отыр. 10 жыл бұрын аймақта 60-қа жоқ сүт тауарлы фермаларды ашу туралы жоба жасалып, мемлекетте миллиардтаған қаржы бөлінген. Бірақ қазір олардың тең жартысы ғана жұмыс істеп тұр. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Нұржан Қалекенов, ұлттық арна.